Саламатсыздар ма, студенттер? Бүгінгі дәріс сабағымыздың тақырыбы мектептегі әдістемелік қызмет және мұғалімдерді аттестациялау. Дәріс сабағымыздың тақырыбында қаралатын сұрақтар мыналар. Мектептегі әдістемелік қызмет мұғалімдердің кәсіби құзыреттілігін қалыптастыруды басқару жүйесі ретінде, әдістемелік қызметтің мақсаты, міндеті, іс-әрекеттің негізгі бағыттары, ғылыми әдістемелік кеңес, оның мақсаты, міндеті, қызметі және өкілеттілігі. Келесі, мектептегі әдістемелік қызметті ұйымдастыру формалары мен қағидалары, жас мұғалімдер мектебі, тәлімгерлік, педагогикалық шеберлік мектебі. Келесі, алдыңғы қатарлы педагогикалық тәжірибені жалпылау, мұғалімдерді жаңашыл іс-әрекетке тарту, мұғалімдердің кәсіби құзыреттілігін қалыптастырудағы өзіндік білімнің рөлі, тұтас педагогикалық ұжымның және әрбір мұғалімнің кәсіби даму жетістігінің диагностикасы және соңғы мұғалімдердің педагогикалық портфолиосын қалыптастыру аттестацияға дайындау шарты ретінде аттестацияны рәсімдеу қазіргі кездегі талаптар. Мектептегі әдістемелік жұмысты басқару оның міндеттері, мазмұны және ұйымдық негіздің директоры, оның орынбасарлары ғана емес, мұғалімдер де нақты ұғына алғанда барынша тиімді болады. Ал мектептегі әдістемелік жұмыстардың жалпы міндеттерін былайша тұжырымдауға болады. Олар мектептің педагогикалық ұжымының педагогикалық тәжірибесін жүйелі түрде зерттеу, жинақтау және тарату. Педагогикалық ғылымның жетістіктерін жұмысқа қолдану қызметінде инновациялық бағытылықты қалыптастыру. Мұғалімдердің теориялық, яғни пәндік, және психологиялық, педагогикалық дайындық деңгейін көтеру, жаңа оқу бағдарламаларын, жоспарларын, мемлекеттік білім стандарттарын оқып, үйренуді ұйымдастыру, оқыту мен тәрбиелеудің жаңа технологиясы, түрлері мен әдістерін байыту, келесі, жаңа нормативтік құжаттар, нұсқау әдістемелік материалдармен танысуды ұйымдастыру, жас мұғалімдерге, пән мұғалімдеріне, сынып жетекшілері мен тәрбиешілерге, педагогикалық жұмыста белгілі бір қиындыққа кезіккен мұғалімдерге, педагогикалық білімі жоқ мұғалімдерге және тағы басқаларға, яғни мұғалімдерге кеңес беру, жалпы кәсіптік педагогикалық мәдениет деңгейін көтеру. Мұғалімнің әдістемелік жұмыстарының мазмұнын кәсіптік педагогикалық мәдениетінің құрамды бөліктерін ескере отырып, айқындау қажет. Олар мұғалімнің жалпы мәдени дайындығы, екінші әдістемелік, тәрбиешілік, зерттеушілік, кәсіптік, адамгершілік, басқара білу мәдениеті. Әдістемелік жұмыстың мазмұны кәсіптік педагогикалық мәдениеттің әрбір бағыты бойынша нақтыланып, бірнеше ұзақ мерзімдік зерттеудің нысанына айналуы тиіс. Мұғалімнің әдістемелік, инновациялық жұмысқа қатысуы соңғы нәтижеде оның жеке педагогикалық жүйесінің дербес педагогикалық жұмыс стилінің қалыптасуына ұласады. Мектептегі әдістемелік жұмыстардың түрлері олар пәндік әдістемелік бірлестіктер, мектептегі бірыңғай әдістемелік күн, проблемалық семинарлар мен практикумдар, жас мұғалім мектебі, озат тәжірибе мектебі, мұғалімдермен дербес жұмыс жүргізу, ашық және үлгілі сабақтар өткізу, ғылыми, педагогикалық конференциялар, педагогикалық оқу, рөлдік, іскерлік және ұйымдық қайраткерлік ойындар, педагогикалық жағдайды талдау және модельдеу, және мұғалімдердің шығармашылық есебі, педагогикалық консилиум және де тағы басқа. Мұғалімдерді аттестациялау және аттестациялауға қажетті құжаттар. Елімізде қабылданған мұғалімдердің кәсіби дайындығын жетілдіру жүйесі сараптау, яғни аттестация. Бұл педагогтар мен мектеп басшыларының біліктілігін көтерудің аса маңызды да тиімді құралы болып есептеледі. Сараптау мақсаты кәсібилік деңгейді көтеруге ынталандыру, оқу тәрбие процесінің сапасын арттыру, шығармашылық ынта дамыту, сонымен бірге нарықтық, экономикалық қатынастар жағдайында жекеленген еңбек жалақысын беру жолымен педагогтардың әлеуметтік қорғанысын қамтамасыз ету.
Бұл орайда мұғалім жұмысының сапасы мен оның еңбек ақысы арасындағы сәйкестікті ұстану көзделген. Мұғалімдерді сараптауда педагогикалық еңбектің бағамы, оның нәтижелігі және оқу-тәрбие процесінің сапасы есепке алынады. Ол әр 5 жылда бір рет педагогтың өзі таңдаған біліктілік категориясы көрсетілген жеке өтінішіне орай өткізіледі. Біліктілік категориясын емдеуге байланысты өз сараптау мүмкіндіктерін мұғалімдердің өздері анықтайды. Олар сараптау формаларын таңдауға құқылы. Дәрістер тобын көрсету, сыныптан тыс оқу жұмыстарымен таныстыру, белгілі бағдарлама бойынша емтихан немесе әңгімелесу, не шығармашылық есеп, ғылыми әдістемелік немесе тәжірибе эксперименттік жұмысты қорғау және тағы басқа. Категория емдену үшін сараптан өтуді қаламаған мұғалімдердің жалақысы тариф негізінде білімі және еңбек стажына орай белгіленеді. Кей жағдайда нақты мұғалімнің біліктілік деңгейі мен оның тағайындалған қызметіне сәйкестігін анықтау үшін сараптау жұмысы әкімшіліктің мектеп кеңесі мен педагогикалық кеңес ұсынысымен де өткізілуі мүмкін. Қазақстан Республикасының Білім және ғылым министрлігі бұйрығына орай қабылданған мемлекеттік және жекеменшік білім мекемелерінің педагогикалық және басқару қызметкерлерін сараптау жөніндегі ережелеріне сәйкес 3 түрлі сараптау комиссиясы түзіледі. Олар бас сараптау комиссиясы, яғни республикалық деңгейдегі басқару органы тарапынан Қазақстан Республикасы облыстар құрамында түзіледі. Келесі аудандық немесе аймақтық не қалалық комиссия жергілікті жердегі білім басқармасы тарапынан ұйымдастырылады. Келесі білім мекемесіндегі сараптау комиссиясы оның педагогикалық кеңесі ұсынысымен құрылады. Әр комиссия өз құзырына сай мәселелерді шешеді. Сараптау комиссиясының қабылдайтын негізгі шешімі біліктілік категориясын тағайындау. Қазіргі күнде әрекеттегі ережелерге орай 3 біліктілік категориясы белгіленген. Ең жоғарғы, оны бас сараптау комиссиясы белгілейді. Бірінші категория, оны аудандық, немесе аймақтық, не қалалық комиссия тағайындайды. Екінші категория, мектептің сараптау комиссиясы тарапынан беріледі. Міне бүгінгі дәріс тақырыбы бойынша қысқаша берілген мәліметтерді ала отырып, ұсынылған әдебиеттерді пайдаланып, білімдеріңізді толықтырып, практикалық жұмыс тапсырмаларын және өзіндік жұмыстарын тапсырмаларын орындау кезінде пайдаланарсыздар. Назарларыңызға рахмет.